Сәлем менің ақылды достарым. Сәлем алан. Сәлем. Достар, көңіл күйлерің қалай? Өте жақсы. Алан, сенің де көңіл күйің өте көтеріңкі сияқты ғой. Әрине, Айгерім. Мен өздеріңмен жүздесіп, әдеттегідей бар білетінімізді бір-бірімізбен бөлісіп, қызықты ойындар ойнауды қатты күтіп жүремін. Бүгінгі ойын жолда жүру ережесін білесің бе? Алақай! Мен білемін, жолда жүргенде өте сақ болу керек. Мен де білемін, бірақ жолдан жалғыз өтуге әлі де қорқамын, бірақ неге екенін білмеймін. Онда жолда жүру ережесін жақсы білуің қажет. Жолда жүргенде мейлінше абай болу қажет. Жан жағына мұқият қарау керек. Ал жолдың қарсы бетіне қалай өтпекпіз? Мен ылғи әкеме немесе анаммен өтемін. Сұлтан, біз әлі кішкентай болғандықтан әкеміз бен анамыз көшеге жалғыз жібермейді. Олар біз үшін алаңдайды. Дәл солай. Себебі жол жүру ережесі бұзылса, түрлі оқыс оқиғалар орын алуы мүмкін. Сондықтан көлік жүргізушілері, немесе жаяу жүргіншілер, тіпті біз секілді кішкентай балалар да көшеде жолда жүру ережесін қатаң сақтауға міндетті. Жолдың қарсы бетіне жаяу өту үшін қандай белгіге қарау керек? Жүргіншілерге арналған жолмен өту керек. Ол ақ жолақтармен белгіленеді. Қалай жұмыс істейді? Бағдаршамның үш көзі бар. Бірі қызыл түсті, бірі сары, ал соңғысы... Жасыл түсті болады. Міне, дәл осы жасыл түс жанғанда жаяу жүргіншілер жолдан өте бастайды. Ал бағдаршамды қызыл жанғанда не істеу керек? Ол тоқта дегенсіз. Қызыл жанғанда жолдан өтуге болмайды. Сары түс жанғанда ше? Сары түс жанғанда көліктер жүруге дайындалады. Ал бағдаршамның жасыл түсі жанғанда көліктер жүрді ме? Иә. Қызыл түс жанғанда көліктер кідірместен зулай жөнеледі. Рахмет, достар. Енді біліп жүретін боламын. Жасыл түс жанады. Содан соң көліктер деп жүре бастайды. Достар, ал сендер үйрендіңдер ме? Достар, бағдаршам орнатылмаған тек жаяу жүргіншіге арналған жолдарда болады. Ол кезде тіптен мұқият болу керек. Жолдан өте бере, әуелі сол жаққа қараймыз. Жолдың орта тұсына жеткенде, оң жағымызға көз саламыз. Егер ол жақтан көлік келе жатса, өтіп кеткенше, сол орында күте тұрамыз. Дәл қазір экраннан бағдаршамсыз жолдан қалай дұрыс өту керектігін көруімізге болады.
Әжем маған үнемі жаяу жүргіншілерге арналған жолдан ғана өту керек дейді. Ол жоқ жолдан жүріп өтуге болмайды дейді. Ол өте қауіпті. Алмаған анам жолдан өткенде ата-әжелерге көмектесу керек дейді. Ылғи солай деп айтады. Сондықтан мен үнемі көмектесіп жүретін боламын. Достар, бүгін жол ережесі жайында көп нәрсе білдік. Ендеше келесі ойын арқылы өзімізді сынап көрейік, я? Ойнайық, көрейік. Әрине. Олай болса, экранда жаяу жүргіншілердің суреттері көрсетілсін. Біз сол суреттерден жол ережесін бұзған адамды табайық. Ол жасыл түстің жанғанын күтпеді ғой. Бәрекелді сұлтан, ол жол ережесін бұзып барады. Ана кісі жолдан жүріп өтіп барады. Жолдан жүгіріп өтуге болмайды емес пе? Дұрыс байқадың, Айзере. Келесі сурет. Ағай, жолға мұқият қарамай келеді. Сенде қателеспей дәл таптың, Айгерім. Жарайсыңдар, достарым. Сендер өте тапқыр екенсіңдер. Жарайсыңдар. Достар, сендер де өте ақылды екенсіңдер. Бүгін өте көңілді болды. Әрі жолда жүру ережелер мен де таныстым. Ендеше, әдеттегідей, әсем ән шырқап, би билейік. Келесі кездескенше, сау болыңдар, достар!